Сәлеметсіздер ме, құрметті түлектер, және де каналға енді ғана қосылып отырған, осы видеоны көріп отырған барша ұстаздар мен ата-аналарға сәлемімді жолдаймын. Бұл видеода айтылатын дүниелерді толыққанды түсіндіріп өтетін болсам, ұбт бір рет болмайды, төрт рет болатын болды, және де ол ақпаратты нақтырақ білу үшін КТК арнасынан арнайы ресми сайтынан алынған видеоны тамашалауларыңызды сұраймын. Видеоны қосайын. Келесі жылы елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу төрт рет өтеді. Білім министрлігі түлектер міндетті түрде университетке түсу үшін осындай жеңілдік жасамақ. Бірақ бұл тек ақылы бөлімде оқитындарға қатысты. Яғни қаңтар айында, наурыз айында, маусым айында және де тамыз айында төрт рет тапсыра алады. Енді осы бұл төрт рет тапсыратын тек қана ақылы негізде түсу үшін. Назарларыңызды аударғым келіп тұр. Ал грантқа, конкурсқа түсем десе, тек қана маусым айында тапсыратын, бізде дәстүрлі тапсыратын ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесімен ғана, сол ұлттық бірыңғай тестілеудің сертификатымен ғана грантқа, конкурсқа түсе алады. Қаңтарда, яғни мектепті бітірмей тұрып, тапсырған тесттің сертификатымен жоғарғы оқу орындарына құжат тапсыруға болады. Сондай-ақ түлек маусымда өтетін емтиханға да қатысып, мемлекеттік грантқа да ала алады. Ал ұбт-ға өтініш биыл желтоқсанның 1 мен 15 аралығында қабылданады. Алғашқы тест келесі жылы қаңтардың 15-і мен 20-сі өтеді. Түлекті 4 тестте де ата-анасы алып жүру керек. Бұл жолы ұстаздар оған араласпайды. Және әр сынақ ақылы, үміткер 2000-нан астам теңге төлейді. Емтиханды 3 тілде тапсыруға болады. Жалпы ұлттық бірыңғай тестілеудің форматы, сұрақтардың саны өзгермейді. Сол күйде қалады, деді білім министрлігіндегілер. Сонымен мына видеода айтылған дүниелерді нақтылап кететін болсақ, 4 рет тапсыратын боласыңдар, және де оны әрбір оқушы тапсыруға құқылы. Білім министрлігінің айтуы бойынша, алдында болып жатқан, яғни қыста болатын 4 тесттен егер жоғары балл алып, мысалға 130 балл алатын болсаң, және де жаздағы нағыз грантқа таласатын ENT-дан 50 балл алатын болсаң, сенің 50 балдық сертификатың ғана университетке өткізілетін болады. Ал енді 130 балын есептелмейтін болады. Сондықтан да сендерге айтарым, бұл егер де грантқа түскілерің келетін болса, бұл 4 тестті сендер өздерінің пробныйларын ретінде тапсыруларына болады. Және де бұл видеода айтылған 2000-нан астам теңге деп, ол нақты 2405 теңге болады. Себебі заң бойынша 1 МРП көлемінде, МРП-ның мөлшері өзгеріп кетпесе болғаны, 2405 теңгеден 4 рет тест тапсыруға болады екен. Сондықтан сендерге ақылым, құрметті 11-ші сынып оқушылары, бұл 4 тестті тапсыруға тырысыңдар. Өйткені ол үлкен тәжірибе келеді, және де нағыз ұбытының сұрақтарын көріп дайындалатын боласыңдар. Осымен видео аяқталды. Қош, сау болыңдар, тек сәттілік.